Қазір сіздің бояуыңызды дайындап берем. Құдайым-ау. Мен өзім таң қалып тұрмын. Әйел азаматтар өзінің әдемі көріну үшін түрлі әдістерді қолданатыны белгілі. Солардың ішінде шаш бояу процесі ерекше орынға ие. Бүгінде мұндай бояу түрлері сан алуан. Шашыңыздың түсін қалаған реңкке ауыстыра аласыз. Жақында шаш бояуын дұрыс қолданбаудың салдарынан адамдардың естерінен танып жатқан жайттар тіркелді. Осы орайда шаш бояуын таңдауда нендей нәрселерге көңіл бөлу қажет? Армысыздар, эфирде абайлаңызды импорт бағдарламасы. Алдағы 10 минутта шаш бояуына қатысты пайдалы мәліметтермен бөлісетін боламыз. Қарағандылық кәсіпкер Әсел әрдайым бір ғана бояу түрін пайдаланған. Соңғы рет шаш түсін өзгерткенде сұйықтықтың түр сипаты әдеттегідей болғанмен оны қолданғаннан кейін бастың терісі қабынып, денесі бөртіп, қыши бастаған. Ыңғайсыздыққа тап болған ару бірден сұйықтықты жуып тастауға кірісті. Ал жедел жәрдем қызметі келгенше кәсіпкердің денесі құрыса бастаған. Біраздан соң тіпті есінен танады. Ауруханаға жеткізілгеннен кейін Әсел жан тапсырды. Дәрігерлердің айтуынша аллергияға өнім құрамындағы парафинилен диамин түрткі болуы мүмкін. Бұл барлық бояу түрлерінде кездеседі екен. Егер қорапшасына зер салып мұқият оқысаңыз, сіз мына үш әріпті байқайсыз. Ол сіздің денсаулығыңызға зиян тигізуі мүмкін. Он, конечно, очень главное вещество, которое дает окрашивание, и его присутствие обязательно. Парафинилен диамин бұл шашқа бояу беретін негізгі зат болып табылады. Ол міндетті түрде өнім құрамында болуы тиіс. Ақшыл түсті бояуларда 2% мөлшерде, ал қара түстілерде 6% мөлшерде болуы қажет. Метиламинофенол да улы зат деп есептеледі. Бұл заттар ауыз қуысының ісіп кетуімен анафилактикалық шокқа келеді. Ауыз қуысының көмейдің ісінуіне әсер етуі мүмкін. Ал анафилактикалық шок жүректің тоқтауына келуі мүмкін. Мұнда жағдайда жедел жәрдем қызметі 5 минуттың ішінде келмесе, дәрігерлер науқасты аман алып қалуға үлгермей қалуы мүмкін. Әдемілік үшін әйелдер қауымы не істемейді дейсіз. Алайда өздеріңіз елестетіп көріңіз. Мына әйелдің өз шашы өскенше қаншама уақыт өтті. Назначается лечение на сегодняшний день, есть масса. Бүгінгі таңда осындай жағдайларды емдеу үшін көптеген шара түрлері бар. Осы ретте өзіңізді емдеумен айналысуды кеңес етпеймін. Аллергияны тоқтату шамамен бір апта уақыт алады. Интенсивті терапия қажет. Ал толыққанды бейімдеу үшін бір ай шамасында уақыт кетеді. Бағасы емдейтін өнімге байланысты. Насколько это будет дорогостоящее, зависит от средств. Бүгінгі таңда шашты тек әйелдер қауымы емес, ер азаматтар мен балалар да бояйтыны белгілі. Бас терісінің проблемаларымен айналысатын дәрігерлердің айтуынша, оларға әсіресе шаштарын үй жағдайында бояған науқастар келеді екен. Мамандардың айтуынша, шаштарын өздері бояған дұрыс, алайда бояуды таңдағанда оның құрамын оқымай, кез келген түрін ала салған дұрыс емес. Себебі кейбір сатушылар тауарды ешбір сертификатсыз саудалап, сапасыз бояу ұсынады. Мұндай өнімді пайдаланған тұтынушылар уақыт өте келе өз шаштарын қалай бұзып алғанын байқамай да қалады. Краситель подразделяется на три основных типа. Это оттеночные, слабостойкие и стойкие. Да? Бояулар үш түрге бөлінеді. Шашқа әсер етуі бойынша реңк беретін, ұзақ уақыт сақталатын және қысқа уақыт қарналғандары. Оның боялу деңгейі де түрлі болады. Бояу қайдан алынатыны және қай түріне жататын сатушыдан сұрап алған жөн. Әсіресе ұзақ уақытқа сақталатын өнімдерден аулақ болған жөн. Себебі олардың құрамында аммиак пен сутегінің асқын тотығы көп мөлшерде болады. Ол шашты әрине жақсы бояп береді, алайда оның салдары туралы әйел заты әрдайым ұмытпаған абзал. В обычном салоне зачастую клиенты приходят, покупают косметику, краску из ближайшего магазина. Кейбір салондарда адамдардың өздері өнімді бір жерден сатып алады да, шаштараздың тек бояған үшін төлейді. Сонда тұтынушыға арзан шығады. Алайда дәл осындай жағдайлардың салдары түрлі аллергия мен келеңсіз жағдайларға әкеп соғады. Себебі адам заңсыз өнімді белгісіз жерден сатып алады. Такой нестабильный результат. Сұлулық салондарына жаңа маркалы өнімдер базарларға қарағанда жиі түсіп тұрады. Оны тұтынушыларға беру алдында алдымен жергілікті мамандар өздері қолданып, сынақтан өткізіп көреді. Оның үстіне сән әлемінің білікті мамандарының айтуынша, шаш бояғыш өнімдердің аммиаксыз және тотықтырғышсыз түрі бар дегенге сенбесеңіз болады.
Существуют марки, которые с большими буквами написано 100% органика. 100% органика, аммиаксыз деп жазылып тұратын маркалы өнімдер бар. Алайда бұл жартылай шындық. Тоник ретінде қолданылатын бояулар бар. Олар тек боялмаған, ақ емес, нағыз шаш үшін қолданылады. Яғни тек қана реңк береді. Орташа алғанда мұндай өнім 3-5 мыңның арасында тұрады. Оған оксиданттың бағасы мен шаштараздың қызмет үшін ақша қосылады. Әнші Ирина Омилдің стилі әрдайым шашының ақ түсті болуы. Адамның есімі есте қалмаса да шашының түсі жадыдан кетпейді деп қалжыңдайды. Я с малых лет, наверное, волосы крашу, грубо говоря, с лет 15 точно. Мен жастайымнан шашымды бояп келем. Алғаш рет шамамен 15 жасында шашысын өзгерттім. Ал қызыл түске 18-19 жасында бояндым. Алайда ол менің таңдауым емес. Менімен вокал бойынша жұмыс жасаған ұстазымның кеңеседі. Маған хабарласып, сен бұдан былай қызыл шашты боласың деп айтқаны бар. Мен бірден кескен жоқпын, бұрын шашым қоңыр түсті болатын. Мені сұлулық салонына келіп, қызыл түске бояп тастады. Бояр кезде менің алдымдағы айнаны жауып қойған болатын. Шаштарашының не істеп жатқанын көрмедім. Әрине, қалай болады екен деп алаңдадым. Бірақ нәтижесі көңілімнен шығып, кейін бұл образ өзіме де ұнап кетті. Өз келбетіне әргім көңілі толатынын қалайды. Сондықтан сатып алар кезде бояулардың құрамына аса сақтықпен қараңыз. Тұтынушылардың құқығын қорғау комитеті мамандарының ақпаратына сүйенсек, соңғы жылдары зиянды заттары мөлшерден тыс қосылған бояулардың сауда-саттығы анықталмаған. Қай препаратқа аллергия болуы мүмкін екенін ажырату қиын. Сондықтан шашымызды бояр алдында міндетті түрде өнімді аз мөлшерде қолданып байқап көріңіз. Даже если мы краску уже использовали раньше. Егер өнімді бұрын соңды қолдансаңыз да пайдаланар алдында тексеру керек. Мы берем 4-слойную марлю. Біз марлені 4 қабаттап орап, суға саламыз. Үйіңіздегі шампуньді алып, білегіңізге жағыңыз. 20 минут күтесіз. Одан кейін ол жерді жуып, бояй бастаймыз. Тағы 20 минут оның реакциясын күтеміз. Затем мы это смываем, наносим сюда краску. Ждем реакцию 20 минут. Здесь оттенок от краски. Мұнда аллергиялық реакция жоқ, сондықтан пайдалана беруге болады. Ал егер бояғанда денеңіз қыши бастаса, оны бірден жуып тастаңыз. Сонымен қатар есте сақтаңыз. Дүкенде немесе салонда болсын, өнім үшін тиісті құжатты талап етуге сіздің құқығыңыз бар. Я это прошу всем, чтобы каждый клиент попросил своего мастера, чтобы перед ним глаза все краска разместили. Маған келетін адамдардың барлығына шашыңызбен айналысатын қызметкер бояуды сіздің көзіңізше суға араластырсын деп ескертемін. Кейде кейбір адамдар шаштараздан қара түстен бірден аққұба түсті шаш жасап беруді өтінеді. Алайда бұл мүмкін емес. Соған қарамастан көп пайдаға кенелгісі келетін кейбір шаштарашылар клиенттің қалағанын орындап беруге уәде етеді. Кейін бояудың нәтижесі әрине тұтынушының ойындағыдай болмай шығады. Здоровье можно испортить и деньги кидайте. Шашқа зиян келтірмейтін бояғыш өнім бар ма деген сауалға Роза Ильясова «бар, ол хна» деп жауап берді. Онымен шаштың түсі де ақшыл және көпке дейін сақталады екен. Хна содержит много трав. Хнаның құрамында шөптер көп, сондықтан оны жасағанда түсі жасыл болып көрінеді. Алайда бұл импорттық өнімдерге де қатысты күдік бар. Өнім өндіруші мекемелер өздері жасайтын бояулардың құрамына аса мән бермейді деген пікірлер кездеседі. Ал бұл өнім бәрінен де арзан. Айта кетейік, қурап қалған хна қызыл түсті келеді. Сондықтан оның ескісі мен жаңасын ажыратуға болады. Кейбір мәліметтерге сүйенсек, әлем халқының 2% ғана нағыз аққұба азаматтар болса, шашы сары түстілердің үлесі 3%. Қалғандарының шаштары қара мен қоңыр түсті немесе таз болып келеді екен. Сондықтан шаш түсін өзгерткісі келетіндер қатары аз емес. Осы жайтты көптеген компаниялар өз пайдалары үшін оңтайлы қолданып келеді. Ең бастысы, өнім сатып аларда алданып, өзіңіздің шашыңызға зиян тигізіп алмаған жөн. Сондықтан мұқият болайық.